Шығады ма? Шығып жатыр енді. Ассалаумағалейкум, біз дейтін сендердің қателіктеріңді табатын боламыз енді, табатын болғанда енді сіздердің көп жүретін қателіктеріңіз бар енді, ешкім қателіктері жоқ енді, қателіктер бар енді. Сендерге көрсетейін кішігірім енді. МК-мен көбісі, МК-мен ближний, дальныйде көбісі жібереді енді. Негізі бүйтіп көтеріп атқан жақсы, бүйтіп бүйтіп атады. Өйтіп атқанда өлтірсең де хпыңыз азаяды, сосын артып тез ату үшін енді, былай тез ату үшін деген бірінші не, тіке тұрған адам тіке былай атасыздар, тіке көтересіздер. Ал не, неде тұрған адамды оң жақта, оң жаққа былай атасыздар. Оң жақта бүйтіп кетіп жатырады, артқа қарата, сосын былай атасыздар. Мен не кетті, шығып кетті енді, кешіріңіздер. Ал сол жақта тұрған адам былай атасыздар енді, сол жақтан бүйтіп кетіп жатады, кейде былай оң жаққа кетіп жатса, үстіңге шығасыздар енді. Мен ымыржып отырмын, бағана да өтіп кетті енді. Күткенде енді не өтіп кете берді? Бүйтіп көтеріп қояйық. Ойбай, енді. Сосын МК-мен атылмаса енді, МК-мен көбісі қате жібереді. Глушитель салып алыңыздар, глушитель тез атады, тез атқанда ата алады, нормально хед береді. Сосын М5-пен көбісін рейтингте видео түсіру үшін бір скилл көрсетеді да, бүйтіп атқанда қалай көрсетеді енді. Былай бірінші тез тез мына жерде менің немді, настройкамды істеп алыңдар енді, скриншот жасап алыңдар. Былай енді скриншот жасадыңдар ма енді, мен сияқты қойыңдар настройкаларында енді. Бүйтіп бүйтіп отырғансың да, бүйтіп отырып бұқ дейсің, болды, бұқ дейсің, болды, бұқ дейсің, болды. Өйстіп басқа кетеді, басқа кеткенде көтеруің керексің, сонда кетеді. Содан соң қандай қателіктер бар енді, көрсетейін, теріп қояйық. Ең көп беретін қателіктеріңіз сіздердің білемін енді. Былай тұрады, мысалы, не, біз сіздер неде тұрасыз, стенкіде, сосын бүйтіп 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 бүйтіп, қажеті жоқ. Олар не, ютубтан көргендеріңіз өйтіп қайталамаңыздар. Мен істеп көрдім, менің қарсыласым дейтін сөйтіп сөйтіп қуады, бүйтіп істегісі бүйтіп тұрды. Мен АК-мен бүйтіп тұрдым да, бүйтіп тұрдым да, бұқ деп бере салдым, басына кетті бірден. АК-мен басына кетті, скинсіз АК-ның, АК-мен кетті, басына кетті. Сол сияқты қателік жасамаңыздар көп енді. Көп дегенде бүйтіп бүйтіп өзіңіз де сенімді болсаңыздар енді, уверен болсаңыздар, бүйтіп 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 тұруға болады негізі. Былай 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 тез тез істейсіздер, бірақ оны көбісі тез тез жасамай өліп қалатын болады, өліп қалған, өліп қалады. Сосын біз дробашпен қандай қателік беретіндерін көрсетейін енді. Дробашпен негізі, дробашпен МК дегендер ойнауға болмайды. Дробашпен МК екеуін қосып ойнауға болмайды. Оның себебі бар. Ол дейтін сіз дейтін МК-мен, МК-мен көбісі, МК дробашпен енді көбісі қателік жібереді енді. Сіз былай ата тұрасыз. Мына жерде не болып кетті енді, бірдеңе кіріп шай отыр ғой. Бір осы видео түсірейін десем, осы күнде енді, осындай түсірмеймін, осындай күнде кіріп кетеді енді, қуамын деген екенін айтқанда сол ту болса, братан, күтіп отыр ғой енді. Мына жер, мысалы, мына жер ту, мына жер картонда тұрады енді. Бүйтіп картонда тұрғанда сіз былай тұрасыз да, бүйтіп тұрады, ұзын дробашпен бүйтіп атудан қажеті жоқ, өйтіп дым дым берілмейді енді. Ол кезде скар аласыздар да, скармен тық тық дейсің, или МК, МК, МК мен уверен болсаңыздар, МК или АК мен уверен болсаңыздар, атып тастайсыздар хедшот беріп, өзіңіз сенімді болсаңыз егер де. Содан соң көбісі М5-пен хед бергісі келеді, сосын пук деп атасыздар енді, көріп тұрсыздар ғой. Дұрыстап міне сөйлемейсің, бүйтіп көрсетейін. Бүйтіп отырасыздар, осы адамға бүйтіп бүйтіп көтересіздер. Нені, автомат бүйтіп көтересіз, көрдің ғой. Содан соң МК-мен көбісі қателік жібереді. Ол Данниде, енді Данниде МК-мен бүйтіп атады, көбісі бүйтіп атқысы келеді. Оның өзінде де дулыты салып атады. Дулыты или глуш, дулыты и глушак салып алған жақсы негізі. Дулыты өзі уверен болсаңыздар, глушитель дейтін тез атқанда нормально хедшот бере алады. Басында шлем болмаса 176 кетеді, әйтеуір кетеді. Өзіңіз де уверен болсаңыз, егер де уверен болмасаңыз, сенімді болмасаңыз, егер де неме атыңыз. Сосын дробашпен көбісі қателік жібереді, бүйтіп атады да, көзін жіпшек енді кері. Сосын МК-ны бүйтіп көздеп ату керек, көздеп ату керек бүйтіп. М3 атсам деймін, көрсетіп жіберейін. Тух, артынан атты топ сонымен. Содан соң дробашпен атудың өнері, винчестер бәрі ата бересіз, бүйтіп отырасыздар да. Тух, совсем кетіп қалшы. Бүйтіп отырасыз, ана келеді адам, тоқ деп атып қаласың. Сосын лайфхак көрсетейін. Бүйтіп атасыздар, қашып бүйтіп басын кетеді. Винчестермен де сол енді, өзіңіз уверен болсаңыз. Сосын көп адамның жанына бүйтіп шықпау керек, әйтсе М-парақпен айырып тастайды хед беріп. Бүйтіп бүйтіп жүресіздер де, бүйтіп көтеріп, бүйтіп дробашпен ойнайсыздар ғой, бүйтіп жанына шықпау керек. Есіктен мысалы келе да, бүйтіп сонда ғана былай секіріп боқ дейсіздер енді, сөйтіп баста кетеді. Енді М-парақпен де сөйтіп жанына шыққанда, жанына шықсаңыз, шықсын, шығыңыз енді, бүйтіп тез бұруыңыз керек. Сіз ол үшін бүйтіп бүйтіп жүгіріп батырасыз, мысалы жанына шығып кетеді, бүйтіп тез МК дробашпен де сондай енді. Сосын содан соң сіздерге ата бермей бірдеңе көрсетейін енді, оқ аз болса адам жоқ енді. Енді төрт оқ қалғанда маған қыппасаң, өзіңіз лол жесеңіз де, лол дейсіңіз ғой енді. Одан лол не, пистолетпен адамды атқыңыз келсе, енді лайфхак көрсетейін. Пистолетпен адам атасыз, бірақ өліп қалуыңыз мүмкін. Сіз оның лол қыппасын жейсіз. Сосын содан соң бүйтіп бірден М5-тен бірдеңені ата саласың болды, жөн уысып бәрібір ата саласыз, пистолетпен өлтірген боласыз енді. Сосын содан соң былай көрсетіп, бүйтіп атқанда, сосын кейде отырып тұрыңыз жақсы, сосын басым кетпейді. Мен көріп тұрсыз ғой, бүйтіп бүйтіп отырмын, көріп тұрған шығарсыздар, бүйтіп көтеріп отырмын. Сосын таяқ бутылка жасап бүйтіп көздейсіз, сосын бүйтіп бүйтіп отырасыз. Бұл тез істейді, бутылканы тез ату керек енді, ол үшін доводы керек енді. В общем, сіздермен болған мен, в общем, Дәулет. 9 минуттық видео болды енді, жақсы ұнаған шығар енді. Видео бітті енді, 1 сағат 2 сағат өтті осы үшін енді. Енді осы видеоны лайк басып, комментарий жазып енді. В общем, давай, пока, пока, чао.